Қазақтың бас ақыны Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойына орай өтетін «Абай әлемі» атты тестке қатысу үшін алдымен байқау.қаламгер.kz сайтына кіресіз. Егер сіз сайттың жаңа оқырманы болсаңыз, байқау.қаламгер.kz логотипінің оң жағында тұрған мәзір батырмасына өтіп, тіркелу сөзін таңдаңыз. Тіркелу бетіндегі барлық жолдарды толтыра отырып, тіркеле аласыз. Мысалы, тегі Асанов, аты Үсен, электронды почтасы asan03mail.ru. Құпия сөз 8 символдан кем болмау керек. Құпия сөзіңізді қайталаңыз және тіркелу батырмасын басыңыз. Сіз өзіңіздің жеке кабинетіңізге кірдіңіз. Жеке кабинеттегі түбіртектер бөлімінде тест үшін төленген жарнаның чегін жүктейсіз. Ол үшін түбіртектер сөзін таңдаңыз. Тест үшін төленген түбіртектің суретін алдын ала смартфоныңызда сақтап алыңыз. Түбіртектің суретін таңдау батырмасын басыңыз. Тесттің жарнасы барлық қатысушылар үшін 800 теңге. Аты жөніңізді енгізіңіз. Түбіртекті жүктеу батырмасын басыңыз. Сіздің түбіртегіңіз сәтті жүктелді. Бас мәзірдегі олимпиада бөліміне өтіп, тест ережесімен толық таныса аласыз.